Асуын үшін уақысын төлегісі келмегендер ажал құша жазда. Тараздағы дәмхананың бірінде 3400 тенге үшін күзетшілер мен клиенттер арасында жанжал туындап, соңында оғатылған. Әзірге қай тараптың қару қолданғаны беймәлім. Белгілісі жарақат алған екі адам ауруханаға түскен. Ал азынаулық ақша үшін кісі өлімі тіркеле жаздаған асхананың қызметкерлері даудың неден болғанын былай түсіндірді. Алдында болып отырған ол балалар, оны төліп кеткен. А жанында тағы бір бала айтқан, мен университетім, сені төлейім деген, ол бала төлемей өзі кетіп қойған. А мыналар, біз төлемедік, жаңа бала төлеген. Ол үшін екеуі бір-бірін түсінбей қалған ғой. А бұлар айтады, біз енді, біз неміз ғой, сіздер төлейсіздер, сіздер отырдыңыздар, біздің айлығымыздан ұстайды, сіздер төліп кеттіңіздер, бұлар айтқан. Дәмхананың даяшылары одан арғысын білмейміз деп құтылды. Айтуларынша күзет агенттігінің жігіттері келген соң далада жалғасқан. Бірақ кімнің кімге оғатқанын көрмедік дейді шайхана қызметкерлері. Өткен олар ұшыққан жанжалдан шошып, ғимараттың есігін жауып, ішке жасырынған. Түн жарымда болған оқиға құзырлы орындарды аяғынан тік тұрғызды. Жедел жеткен тәртіп сақшылары асхананы қоршауға алып, бөлімшеге жігіттерді шетінен жетектеп әкетіп жатты. Бірақ полициядағылар осы жайтқа қатысты әзірге ақпарат берген жоқ. Бір анығы атыстан жарақат алған екі адам ауруханаға түскен. Бізге түнгі сағат 10-дар шамасында 27 және 32 жастағы екі жігіт түсті. Біреуі жедел жәрдем көлігімен, екіншісі өзі келді. Арасы 30 минут, екеуіне де оқ тиген. Бірінің жамбас тұсы, екіншісінің саны жарақаттанған. Рентген әр қайсысының аяғында 30 шақты бытыраның қадалып тұрғанын көрсетті. Науқастарға медициналық көмек көрсетіп қайтардық.